Астана қаласының 47 оқушысы Орал қаласына саяхаттап келді. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында іске асқан шара балғындарды туған жердің тарихымен, мәдениетімен таныстыруды мақсат етеді. Үш күн ішінде балалар бірнеше музейді аралап, киелі жерлер картасына енген орындарда болды. Астаналық өрендерді Орал жұрты ерекше құрметпен қарсы алды. Темір жол вокзалында салтанатты жиын өтіп, жергілікті жастар өнерлерін ортаға салды. Үш күндік танымдық саяхатқа Елорда мектептерінен 47 оқушы үш тәлімгерімен келген болатын. Негізінен түрлі олимпиада білім сайыстарының жеңімпаздары көп балалы аз қамтылған отбасы балғындары. Олардың жас шамасы 13 пен 15-тің арасы. Жеткіншектер екі күндік жолды еш қиындықсыз көтеріп, ерекше көңіл күймен келгендерін айтады. Мен Оралға бірінші рет келіп жатқан жоқпын. Баяғыда да келгем қыдыру аясында. Мен ойымша Орал жақсы қала, тарихы бар қала. Бізге осындай әдемі тарихи Ақжайық өлкесіне бізге жолдама берген білім басқармасына алғысым шексіз деп айтайын. Біз осы 2-3 күнде Орал қаласының тарихи жерлерін жақсы біліп, Астанада форумға жақсы қатысып, өзіміз жеңімпаз болса жақсы болады. Өлкетану акциясы туған жер арнайы жобасы аясында рухани жаңғыру жобалық кеңсесінің ұйымдастыруымен іске асты. Мақсат мектеп оқушыларына туған жердің тарихын, мәдениетін, қасиетті орындарын таныту. Сенбі жексенбі күндері астаналық балғындар облыстық тарихи өлкетану, рухани жаңғыру және Мәншүк Мәметова музейлерінде болып, қаланың көрікті жерлерін аралады. Орал тарихқа бай қала. Мұнда ұлы тұлғалар өмір сүрген, маңызды оқиғалар орын алған, мәдени сәулет ескерткіштері де көп. Жолшыбай балаларға еліміздің батыс қақпасы туралы әңгімелеп ерекшеліктерінен хабардар еттім. Жастар еліміздің тарихын білуі тиіс. Осы орайда астаналық өрендердің алғашқы сапарының Орал қаласына ұйымдастырылуы өте дұрыс деп ойлаймын. Үш күндік саяхат барысында балғындар Жайық қалашығының тарихымен танысып, Сырма ауданында да болды. Рауан Дели, Рүстем Ишчан, Балтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы.